Естілердің айтқан сөздерін ескеріп жүрген кісі өзі де есті болады. Баланың мал табары болады, мал шашары болады. Өзің мал табалмасаң, балаң мал тапсын. İman сақтауға қорықпас жүрек, айнымас көңіл, босамас буын керек. Тіл жүректің айтқанына көнсе, жалған шықпайды. Есті кісілер үлкен есі шықпай, ақылды қолдан жібермей, бойын сынатпай жүріп ізденеді. Құдайшылық жүректе. Надан ел қуанбас нәрсеге қуанат, ұялмас нәрседен ұялады. Дүниеде еш нәрсе баянды емес, жамандық та өтеді. Ашулы адамның сөзі аз болса, ыза қуаты артында болғаны. Тоқ тіленші адам сайданы. Жаман дос көлеңке басыңды күн шалса қашып құтыла алмайсың, басыңды бұлт талса іздеп таба алмайсың. Өзімшілдік адамды бұзатын пиғыл. Күллі адам баласын қорқылатын үш нәрсе бар, олар надандық, еріншектік, залымдық. Қазаққа ақыл берем деп, түзеймін деп қам жеген адамға екі түрлі нәрсе керек. Біріншісі зор билік, екіншісі есепсіз байлық. Қиянатшылар жарым адам, жарым молда, жарым мұсылман. Абай Құнанбайұлының нақыл сөздерінен. Каналға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Рахмет.